Сәлем, достар! Каналыма қош келіпсіздер! Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Бүгін сіздермен керемет бетті ағартатын маска жасау жолын көрсететін боламын. Ол үшін бізге 1 шай қасық қаймақ, 1 қасық присыпка, 1 қасық лимон шырыны және Е витамині қажет болады. Алдымен 1 шай қасық қаймағымызға 1 қасық присыпка сеуіп, екеуін жақсылап араластырып аламыз. Сосын 1 қасық лимон шырынын сығып, оны да жақсылап араластырамыз. Үшеуін жақсылап араластырып болған соң, Е витамині, мен Аевит, аптекадағы ең арзан тұратын Е витаминін қолданамын. Оның бір капсуласын алып, сығып аламыз ішін. Осылай сығып алып болған соң, барлығын жақсылап араластырамыз. Маскамыз дайын. Дайын масканы бетімізге 30 минут жағып, 30 минуттан соң жылы сумен жуып тастаймыз. Егер видеом ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар, достар.